Қайырлы күн, достар. Бүгін біз ақша әдетінің 15-ші ережесін осында тәпсірлейтін боламыз. Өкінуменен өкпе деген тақырып. Ақша әдетіне байланысты. Өкініш. Өкініш не үшін қажет болды деген тақырыпты тәпсірлейміз. Жаңа оны TikTok-қа салып атырмын. Былай нәрсе. Өкініш көп жағдайда уақыт өтіп кетті. Әттең. Уақытты артқа жылжыта алмаймын, құдіретім жоқ. Егер құдіретім болғанда, уақытты артқа жылжытып, сол кезде осы нәрсені істемес едім. Немесе осы адаммен таныспас едім. Немесе осы адаммен үйленбес едім. Немесе бұл адамға сөйлемес едім. Немесе осы затты алмас едім. Таңдауым қате болды деген бір өкініш адамның өзегін өртейді. Сөйтеді де, сол бір өткен жаққа барып, қайтсем бұны өзгертем деген. Мен айтам, адамның миына нүкте қоя салайын. Адамның миына өткен шақ, болашақ, осы шақ деген жүрмейді. Демек, өкініш жоқ деген сөз. Адам қандай да бір уақыт өткеннен кейін бұл нәрсенің өзінің таңдауының дұрыс емес екенін түсінген кезде, жаңағы өтіп кеткен кездегі иллюзиялық көрініс, сценарий, ол өз автоматты трансформацияланып кетеді. Түсіндір ма? Мәселен, көп адам айтып жатыр. Мен осыған бекер үйленіптім. Егер осы немеге үйленбегенде мен баяғыда байып кететін едім. Мынан сабағын тыңдамаған кезде мен баяғыда осыған байландым да қалдым деп біреуге қадалады да жүреді. Мен айтам, әңгіме ода емес. Просто бұл жерде өкініш деген дүние сезім саған напрягает үшін. Өкіндіру үшін да. Өкінудің арт жағында екінші мәселе қолдан шығып кетті дегенде. Әттең ұтылып қалдым. Мен жеңілдім. Қолдан шығып кетті, мүмкін емес, болды деген сияқты да, ол түк мағынасы жоқ нәрсе. Қолдан ештеңе шыққан жоқ, главное сен 12 мүшең сау, осы жақта өмір сүріп жатсың, түсіндің. Главное сол нәрсенің дұрыс емес екенін түсіндің ба, болды. Вот. Әңгіме осы жерде. Сондықтан өкінудің тағы үшінші нәрсесі жоғалту ғой. Жоғалтудан қорқу. Мен жоғалттым ғой. Мен сол нәрсе пәлен жылым кетті ғой соған деген сияқты да, оттаған бір дүние. Мен айтам да, өкінуге де уақыт керек негізінен. Өкіну үшін де уақыт керек. Сол өкінуге жұмсалған эмоцияны перетрансформация жасап, ақшаға жұмсау керек, бітті. Сол кезде ұқтасың ба? Өкінудің өзі, өкініп жатқан сәтіңде сен өкіну дегенді материализациялап жатсың деген сөз. Материализациялап жатсың өкінішті болай. Сен ақша материализациялап жатқан жоқсың. Эмоция төмен түседі, ол өкіну адамға жақсы сезім сыйламайды. Түсіндің ғой? Бұл да бір өзі бір жаңағы кінәлау, өкпелеу деген сияқты екі ө дедім, сол сияқты сезімдердің бір дүниесі. Нәрсеге қайғырсам деп іздей беретін. Вот, дұрыс айтады. Адамның денесі қайғырса, мұңайса, өйткені біздің ата-бабамыздан келіп қалған сценарий мұңды зар, ашаршылық, жоқшылық, соғыс, война бір содан әдеу қазақтар бір жақсы нәрсеге кетіп бара жатқан сияқты. Сонда бүйтіп айтады, өкінетіндер бар. Екінші дүниежүзілік соғыс кезінде Германия жеңсе болушы еді. Германия жеңген кезде Қазақстан деген бит кететін еді деп соғады, иә. Орыстар жеңді, біз орыстың құлы болып қалды, өзін сөйтіп бірдеңе байластырды. Оттаған нәрсе бұның барлығы. Жоқ дүние иллюзия, адам деген сөйтіп өзін өзі ақтап, өз-өзін сөйтіп бір не қылады. Сен қысқа ғұмырыңды неге жұмсап жатсың деген дүние өте маңызды менде. Өкіну не? Жоқ. Неге жазыңыздар? Өкіну жоқ деп. Өкіну жоқ ол, болды. Все. Главное оны түсінгеніңнің өзі үлкен саған не? Екінші соны жасамайсың, зато екінші. Сосын бұндай да болып жатады да, бір жерде өкінген кезде. Мен өзім жеке лично басымнан өткен нәрсе, бір адамдарға жұмыс тапсырасың, сенесің, сөйтіп ол өзі сенің әлемінде болып жатқаны, оған ақша бересің или бір бәле, а бірақ ол бүлдіреді бір нәрсені бүлдіреді, сөйтеді де ол сенімнен шықты деп жатады. Сол кезде сен сөйтіп былай шешім қалды, өкінеді, әттең бұған бекер істеппін, ақшамды алып кетті, айттым бүйттім дейді. Жоқ, өкінудің қажеті жоқ, сен ешқандай кеміймейсің. Бастысы келесіде адамдар осы кезде есікті тарс жабады сол адамға. Ол адамға тарс жабудың қажеттілігі жоқ. Бүгін ол адам дос болып келе жатып, бір адам саған жау болып кетуі мүмкін. Любой, өйткені оның бір программасы қосып кетеді, ол жаулыққа көшеді. Бірақ ол мәңгі саған жау болып жүре алмайды, мен саған айтайын. Кез келген адам
саған мәңгі жау болып, сені мәңгі жек көріп, сені мәңгі сенімен қабарласпай жүре алмайды. Ол ас кесе екі тәуліктен кейін болды, ол жібиді. 48 сағат шыдау керексің керек кілауіне. Сөз 48 сағатын жібере салып, болды, өзі қайтып келеді. Сондықтан бағана сөзімді жинақтап алайын. Бір адамға тапсырдым, ол менің сенімді болмады, сосын ол өзгергенін білдім ғой оның программасын. Мен енді оған келесіде тактиканы өзгерттім. Ол адамды мен тағы жұмыс жасамаймын деген сөз емес, ол адамды келеді маған. Бірақ мен келесіде, зато оның тағы да мені подвод етіп кетуі, мен немесе маған өзінің бір негативтерін көрсетіп кетуі, немесе мені мен күтпеген бір жағымсыз нәрсе жасап кетпеу үшін мен ходтарды өзгертемін, шахматтың тасы сияқты. Зато ол жасай алмайды оны, бітті. Түсіну керек. А адамдардың бәрі қайтеді? Адамдардың бәрі өкінеді. Бекер бірігіпті, мынаумен бекер дос болыптым. Мынаумен бекер селбес бизнес ашыптым деп сол адаммен мәңгі көрісіп кетеді. Ол деген сен екі программаны бірдей жүктейсің. Оған ренжисің. Еще сен бір ол да бір адам ғой. Оған есік жауып тастайсың. Демек, бір денежін поток жауып тұрсың. Ол арқылы тағы да. Сондықтан мен всегда адамдардың қайсысы маған не жасаса да, мен оларға алгоритмдік жол қалдырмай тастаймын, және болашақта олармен тағы жұмыс жасаймын керек болса. Таза бетсіздіктің көкесін сол кезде көрсеттім. Бірақ мен оған өш алу мақсатында немесе оны бірнемеге тығу мақсатында емес, ол адам маған керек. Түсіндің ба? Ол адам сізге де керек. Жарайды, ол қандай да бір негативтің кесірінен, айналадағы бір ортаның кесірінен, әйелінің, күйеуінің кесірінен саған жағымсыз істеп қойған болуы мүмкін. Бірақ ол өзгереді. Оны кешір деген сөз емес, зато екінші рет оған шанс қалдырма. Ондай жан. Дос болып араласу керек қой. Иә, сонда бәрімін. Әрине, араласа беру керек, ода тұрған ештеңке жоқ. Ештеңке. Адамдардың бәрі қайда шок алып қалады ғой, тоққа соққанда. Ойбай ай, мынау алдап кетті. Ойбай ай, мынау жаман екен. Мен айтам, ей, жұмыс жасадың ғой, адамның жер бетінде 8 миллиард адам болса, 8 миллиард адаммен жұмыс жасауға. Мен уже ашық жұмыс жасауға дайын адаммын. Түсіндің ба осы нәрсені? Мынау жаман екен деп ертесі онымен ар. Нет, ол ертесі біраз уақыттан кейін ол да жоқ. Адам өзгереді ғой. Сенің бала кезіңді де есіңе түсіріңдер. Көп жағдайда өздеріңізді эмоционалды сіздер подвижный психология дейміз ғой, қозғалмалы тербелмелі психологияны өттіңіздер. Талай іші адам қайта бар ғой, ол характерін көрсеткен жақсы. Көрсетпей, характерін көрсетпей алыстан іштей сені қарғап жүрген қаншама адам бар. Вот әңгіме ғой. Сондықтан кішкене адамдарға аналитика жасаған кезде сен өзің өкінбеу керексің да. Главное, болды. Главное, бұл жерде мен мына нәрсені істеп қойдым. Соны келесіде басқаша істейсің, болды. Сол кезде тоқтайды программа. Болды, бұл темадан өтіп кетейік. Өкіну жоқ, сосын өкпелеу деген жоқ болады сол кезде. Екі программаны бірдей құртасыңдар. Өкіну жоқ болған кезде сенде жоғалту азаяды. Мен сендерге бір нәрсе айтайын. Көп адамдар негативке бой алдырған кезде ол ұмытшақтыққа орнады, оның ұмытшақ бола бастайсың сен. Сосын кешкешен бір затыңды ұмытып кете бересің сенде. Екіншісі, аяғыңды бірдеме құрып аласың, басыңды бірдеме құрып аласың, қолыңды кесіп аласың, күйдіріп аласың, сөйтіп жүресің, үнемі қағылып соғылып. Төртіншісі, машинаңның дөңгелегін бордюр құрасың, немесе біреуді сүзіп кетесің. Осындай үнемі бәле жала көбейе ма сенің жеке әлеміңде? Демек сен түсін, сенің энергетикалық зонаң сенің реалдығынан ауытқып кетті. Бұл сен қатты тербеліп тұрсың, болды. Бұны бір мысал келтіргем. Біреуге өмірінде күтпеген бір адамға машина сыйласаң аяқ астынан, ол машинаны алып үйге кешен алып келгенде келгенше ол соғады, точно бірінші соғады. Сондықтан ол адам айдамау керек, оны басқа бір шужой адам айдау керек. Түсіндің ба? Ол білесіздер. Машина алған кезде де, сатқан кезде де көп адам жолда соғып алады көп машина. Өткен бұл нәрсе өткенді қалай ұмытса болады дейді. Ай, ұмытпай ақ та қойшы бәленші, жүре берсінші. Әңгіме адам деген менде қанша ресурс қалды деген мен тыныс алу керек қой. Тұншығып бара жатсың да, сен суда тұншығып бара жатқанда өткеніңді ойлап отпайсың ғой. Сен осы тұншығып бара жатқан кезден бір ауа тауып керексің да, өзіңді бүйтіп шығып кету керексің. Бітті. Адамдардың барлығы осы уақытты қатты бағаламайтындығын деген ғой. Осы шақты сен қатты бағаламайсың да, сен қайтесің, өткен шақпен кете бересің. Әзір 1-2 секундтан кейін, 1-1 сағаттан кейін не болатынына дайын болып отыру керексің. Жақсы сюрприз, жақсы сценарийлерге іш. Адам миын артқа емес, алдыға лақтырып тастау керек. Бұл кәдімгідей жұмыс.
оңай емес, өйткені бұл біздің тұқым-тұқияннан келген, біздің осы жасқа шейін 40 жыл, 50 жыл жинап алған сенің сценарийің ғой, өмір сүру сценарийі. Оны өзгертуге кәдімгідей реформа керек. Қылаяқ үйдің өзін ремонт жасаған кезде абыржып кетесің ғой, сол сияқты өзіңе де реформа жасағанда біраз абыржидындығың даусыз, шыда бірақ. Осы нәрсе, сосын тағы не, сұрақ жаза беріңіздер сіздер маған, қиын күндерді, қиналған кездерді ұмытқым келеді, кейде есім түсіп кетеді дейді. Сол қиын күндерді өзің жасап алдың ғой, болды іштеметпейді. Негізі қиын күндер жоқ деп айтам. Қиын сәт сол жаның денеңнен шыққан сәт шығар деп ойлаймын. Өлген сәт, өлген кезде біраз қиналасың болды. Қалған уақытта тірі жүрсің ба? Неше ойлайды. Сондықтан кейде бір адамдар маған жазады андай. Маған жазады да, мынандай бір техникалар бар өзім шығарған. Маған жолда кетіп бара жатса, маған жазғыштайды, маған дүң-дүң негативті үйіне үш деген қозып тұр ғой, бір негативтер ойнап, менен көмек сұрайды. Сөз айтамын да, телефонды өшірші, пожалуйста, аспанға қарап жүріп кетіп бара жатса, аспанға қарашы деймін да, күнге қара, айға қара. Сен жынданған менен ай мен күн орнында деймін да, сен немене шаң шығарып жатсың, бұқа сияқты. Жерді қазбалап. Тыныш жүре берсейші, кайпап айтайыншы деймін да, қалай кайпап айтады, мен жынданып тұрмын дейді. Аспанға қара деймін да, аспанға қара. Адамдардың бәрі жерге қарап қалады ғой, соткаға қарап қалады, ми тоқтап қалады. Аспанға қара деймін да, жұлдыздарға қара хотя бы. Бұл нәрсе қатты көмектеседі достар. Бұл өйткені біздің санамызды направление, бұл антенна сияқты нәрсе ғой. Направление жасау керек. Сол кезде матрицаны кеңейтіп отырамыз. Бірақ бәрі дұрыс қазіргі таңда дейді. Эмоцияны қалай басқарамыз? Эмоцияға ойнап кете береді деп сана бастайды. Әрине эмоция ойнайды. Эмоцияның әрбір нәрсе ойнаған кезде сіз сұрақ қойыңыз, не үшін жынданып тұрмын, немене, бұның артында не бар деп. Ең соңына келгенде бір нәрсе, ақша. Ақша или мүдде жатыр өзі, сенің мүддең жатыр. Сол мүддеден айырылғың келмейді, сол болмай жатыр деп сен пергілейсің кетті. Мәселен, Алматыдан Стамбулға ұшу үшін біз 6 сағат па 5 сағат ұшамыз. Сен барасың, орнынан тұрасың да, барасың да жаңағы самолеттің водителі не деуші еді білмеймін ғой, соны барасында есігін тепкілейсің, тез айда деген сияқты, 3 сағатта жеткізді. Бұл болмайды ғой, сол сияқты өмірде кей нәрсені жібересің. Таңертең ерте жұмыс дұрыс па деді, жүрсе дұрыс қой енді ерте тұрған. Ол тайм менеджмент деп менің әйелім айтып жүрген тема ғой бұл. Сабағыңызды көріп басым қатты ауырды, не үшін деп. Аршылана жазира, сен келіспейсің болды сол. Басың ауырады, сен мен айтқан нәрсемен келіспейсің. Сен, мен, сіздер ойламаңыздар, менмен сөйлесіп, мен сіздердің разумдарыңызбен сөйлесем. Разум деген не мынау? Энергетика поля менмен шыққан кезде сол энергетика. Үнемі эфирде айтамын, сендермен сөйлеспеймін. Өйткені сендер, сендерді меңгеріп тұрған түрлі жындар бар, негативтер бар, олар маған тыңдауға саған мүмкіндік бермейді. Біреуің кереңсің, біреуің соқырсың деген сияқты. А мен не істеймін? Сенің разумыңа өтіп кетемін да, сен адыра қаласың сол кезде. Мен сенің разумыңмен сөйлесем. Сол үшін сіздерде көбінесе жайдан жай басың ауыратын себеп сол. Өйткені разумға влиять етіп жатырмын ғой. Информация поляңа сен энергетикалық нәрсе влиять етеді по-любому. Ал сенің жының, сенің эмоцияларың, негативтерің адыра қалады, бер жағы өтіп кетемін да, оны тез секіріп өтіп кету керек. Сондықтан көп адамдар осы бір өзін ойлай не қылу керек зерттеген кезде. Адамдар сезім ұстайды ғой, адамдар сезіммен алысып күресіп сол сезім, өйткені адам жанын ауырғанын қаламайды көп жағдайда. Жақсылық үшін, ақша үшін, табыс үшін, өсу үшін жанның ауырғаны нормаль, ашын айтамын, ол дұрыс нәрсе, оған келісі. Сөйтеді кейбір адамдар сол ақша, табыс, жақсылық, реформа өміріңді жүріп жатыр ғой, сол үшін жаның ауырған кезде сол жаның ауырғандығын сенің санаң, денең тырысады да, сен ақшадан бас тарта саласың, жақсылықтан бас тартасың. Олай енді сен жарайды, нормальный бола қалдың бір екі. Ақша да жоқ, дене де жоқ, бәрі түк те жоқ. Сондықтан кейде келісу керек, бастың ауруы, құсу, бас айналу, іштің өтуі, энергетика зонаны бүлінуі кішкене, ол демек түсін, бір нәрсе болып жатыр. Кеше бір жақсы мынандай нәрсе айтып жатырмын. Кейде машинесін сызып алады бір адамдар, немесе бір нәрсенің бүлінеді, соткың беті шағылып қалады деген сияқты. Сол кезде түсін, демек саған үш разум намекать етіп жатыр, телефонын жаңарту керек, машинені жаңартасың. Жаңа машине, жаңа. Сондықтан кез келген
сәтсіздік, сәтсіз демеймін енді. Саған ұнамайтын тірліктен саған выгодный нәрсені көруді, разумды үйрену керек. Біреу саған бақырып шақырып атырма, демек, ол адам сенмен санасып атыр, саған жақындап атыр, саған бір жақсылық істейін деп атыр. Сенен біреу қарыз сұрап атыр ма, демек ол адам саған ақша берейін деп атыр. Вот осылай да кері болады бәрі. Менде бүкіл нәрсе система кері, соны түсініңіздерші. Енді мына жерде айтайын. Мына жерде бір сөз, сізді жыл тыңдап жүргеніме бір жылдай болды. Ана мынау деген сөзді айтып жатсыздар ғой. Мен YouTube-тың ашылғанына 6 жыл ма, 7 жыл болған екен YouTube-тың. Мен бір нәрсе айтам. Мен өмірде экспериментім бойынша, тәжірибем бойынша мені көп тыңдаған адамнан көрі бүгін 13-ші тамыз ба? 13-ші тамыз бүгін менімен танысып, ертең маған жазылған адам әлдеқайда қайырлы адам деп білем. Мен сондай адамдар көп болды, мен түсіндім соны. Я бестен былай шығады екен ғой мына. А. Бестен былай шығады екен деші. Мына бестен былай шығады екен. Бір неме шығып атыр ғой маған лайк. Сіздер жібер бастырмай. Түсіндіңдер ғой? Мен сонда өмірде бір түсінгенім қаншама адам мен сізді бұрын білмейдікем дейді. Кеше ғана көрдім, бүгін келдім. Ойладым, а. Сондай адамдар көп болды да мен сені көріп түсіндім. Оказывается, подписчик деген дүние, оқырман деген дүниеге қатты внимание беріп керек емес екен. Ондай салпаңдап 3 жыл, 1 жыл бойы тегін тыңдап, сені бүйтіп соңынан ақырын ыбылжып жүрген адамнан көрі, ол адам уақытты ырзыңке сияқты созып жүрсің деген сөз. Не, тастар деп жұмыс жасап бітті. Мен сіздер де өздеріңіз байқаңыздар, осы нәрсеге таң қалдым мен. Қаншама уақыт мен жүрмін да кеше білді, міне, сондай адам, еще мынандай болды, еще эксперимент айтам осы нәрсенде. Осы жаңағы неге байланысты, сондай адамдарға. Сондай мені бірден транс көріп мені, маған бірден келіп, менмен жұмыс жасаған адамдар, маған ұзақ уақыт жұмыс жасаған екен, мен жарты жыл, үш жыл болған адамдар бар. Соларға айтам да, сен екеміз қалай таныстық деймін да, сіздер айтам. Мен сізді бір көрдім, қарадым, болды, ертесі хабарластым деді. Амала десіз. Сондай адамдардың, мен оны бір сендерде бейтейін деп атқан жоқ, просто сендерде өздерің көріңдер. Сендерге де өмірде резкі шешім қабылдап бірден еткен адамдар өте қайырлы болады екен, мен соны білдім. Бұл тәжірибе. Ну енді көп жылдық өз-өзін сендіре алмай жүрген енді оқырмандарға тіл тигізгім келіп тұрған жоқ, ол енді сіздің проблемаңыз, созылып сол тиіп қашып, біресе маған мынандай жағдайлар көп кездеседі. Бір күні отписать етіп атады, бір күні біреу подписать етіп, маған біреулер подписчик болып атады ғой жазылып. Мен айтамын деп, мынау бұрын менде подписчик еді ғой, мынау немене қайтадан пат. Оказывается, ол какой-то момент оның негативі қозған, менен ол алыстады. Какой-то момент сөйтіп аралап, ананы оқып, мынаны оқып кеп, бір күні кетті, ой, айдыннан жақсы жоқ екен деп, қайтадан айдынға подписчик болады. Сөйтіп бір күні мені отписать етеді бұл тентек. Ондай қыз келіншектер, жігіттер менде тола жекелігіме жазып атыр бір. Сөйтіп қайтадан келеді, сіздерде де сондай, сіздерде бақылаңыздаршы, бір адамда шыбын сияқты қонат, бұндай адамнан таптық болмайды достар, ондай адам түсіну керек, әй мен ақымақ неме, үйткенше сен подписчик болмай ақты өмір сүре берсең, не қыласың, қайта-қайта тіркеліп ашылып, жаның қиналып жатыр да сен, өз-өзің рұқсат бере алмайсың, қиналсаң іздейсің подписчик, қиналмай құтырған кезде, есірген кезде менен қашасың, вот адамдар осылай болады өзі. Бұл нәрсенің барлығында реттеп отырыңыздар. Оны қарап біліп отырмыз біз. Былай үндемейсің ғой, не қыласың? Ол келетін кет. Сонда айтам, қайырлы адам бірден келген адамдар өте қайырлы болады. Соны түсініңіздер. Демек, бүгінгі тақырыбымызды осы жерден қорытындылаймыз. Мына жерде біреулер жазыпсыз. Мына жерде жазыпсыздар. Я өткенде ұмытым. Не істейміз? Өкпе жоқ, өкініш жоқ, иә, болды. Сосын, мынандай нәрсе. Адамдармен жұмыс жасаған кезде біз білеміз ғой. Адамдардың санасы бір құтты мөлдір су сияқты болып санасақ бүкіл адам. Сол мөлдір судың ішінде какой-то бір нелер бар. Суды бүлдіретін өсімдік бар, тіршілік иелер бар, өмір сүреді. Сол оны қоқыс деп айттым мен. Соны адамдар жіберуден қимайды, ол сана солай жұмыс жасайды. Өйткен сонмен үйреніп қалған, сол кейде саған жау болып жұмыс жасайды ішінде, сені бүлдіре бастайды, сен қиналған кезде іздеп кетесің адамды.
сондықтан сол бәлені ептеп тазарта беру керек, тазарта беру керек, тазарта беру керек, болды. И сосын мынандай нәрсе бар, көндіру деген нәрсе бар. Бұл қандай күш көтеді? Көндіру. Сіздерде біреумен жұмыс жасаған кезде қаршақ кейде сенбеу маскасын киіп алады, отырып алады қанның ішіне тартып. Сен сөйлеп жатсың анау отырып алады. Жаңағы ұзақ подписчик болғандардың барлығының ортақ ауруы біреу, мені көндірші, сендірші сен маған, мені сендірші, дәлел көрсетші деген дүние да. Мен айтамын, саған дәлел көрсетпеймін да, бірінші саған сені иландырмаймын да. Өйткені осындай кезде ана адамның шын несі жүреді алдыға. Адамдардың барлығында сондай балалық мінез бар. Үнемі андай ертіп жүру керексің, жетектеп жүру керексің. Мын жақта дұрыс жол бар, бүйте ғой, айта ғой дегенге де үйреніп алады ғой бір адамдар. Не іздемей қайсаң анау іздеп қалады. Неге мен іздемей қалдым, мен ешкімге керек болмай қалдым ба деген сияқты. Вот сондықтан сіздерге айтамын, ми неге спектакльге игра жасап береді? Әрине, сіз былай нәрсе да, сізге екі нәрсе бағыну керек: ой менен дене. Дене көп жағдайда сопротивление жасайды, өйткені ой бағынуы мүмкін. Ой деген ол жанмен связан нәрсе, жан дей саламыз ойды. Мен негізі ой жан дегенді бір деп қараймын негізі. Адамдар үшке бөледі адамды: дене, сана, жан деп. Сенің жаның жоқ болса, сенің ойың да жоқ болады. Ойың жоқ болса, сенің жаның да жоқ болады. Сен ойың жоқ адам, ол жан үшіп кетеді оның. Сондықтан демек ой бір екі ақ нәрседен тұрамыз: разум, тело. Спектакль беретін себебі, адамның разумында мынандай функция бар: защита деген, қауіптен защита, өз өзіңді қауіптен қорғау. Апасыз көресің адамдарды, ден жаныңның ауырмағанын. Өйткені сінәділер бар ғой, мен мына сендер әзір біреулерге жаман сөз айтсаң, ол міндетті түрде саған да жаман сөз айтады, сөйтіп жаның ауыруы мүмкін. Сондықтан сен оны қатты айтуға не қылмайсыңдар да, батылдық жасамайсыңдар. А мен ше бетке айтатын адам, ананың жанын тіп тастайсың ішін жара, сосын барып ол жазылады біразда. Әйтпесе сіздердің қателіктеріңіз ренжіп қалады, не істеп қалады. Қаршақтың не ойлайтыны, қаршақтың саған беретін реакциясын сен алдын ала біліп аласың да, сен бармай қоясың қадамды. Мен сіздерге бір қызықты айтайын, енді ол практика ғой. Маған жекелікке келеді ғой, клиенттер болсын әртүрлі. Мен бірден сұрайтын сұрағым не білесіңдер ма? Ақшаң бар ма деймін, бітті. Ақшаң бар ма, жоқ па, бітті. Басқа айтып жатады, күйеуім бүйтті, әйелім бүйтті, анау. Мен айтып, жеке сенің ертегің маған қызық емес, ақшаң қалтаңда бар ма жоқ па? Бар дейді. Онда давай сөйлесейік деп. Өйткені это сущностьтар, ол адам деген. Кейбір адам менмен жайдан жай бір сөйлескісі келеді, ол өзі еріккен біреу. А оны сөйтіп тоқтатасың, өйткені уақыт жоқ олардың барлығына. Әр адамға сөйте беруге, түсіндің? Бұл өмір осыған мені алып келді. Вот сондықтан сіздерге де айтамын, біреумен сөйлестің ба, сенің мақсатың не? Ақша, дүние, зат или бір бәле да енді. Анада бар ма жоқ па белгісіз болып тұр. Ол келіп тұр, айтасың өзіңнің қажеттілігіңді. Бар ма жоқ па? Ақша бар ма жоқ па? Бітті. Бір адамдар айтады маған, гарантия деген сияқты. Кеше де айтты ғой, гарантия беремін деймін да. Мен гарантия беремін, бірақ менің ақшама кім гарантия береді деп айтамын. Болды, ми тоқтайды. Сен алгоритмді күшті жасау керексің да. Адамдар гарантия сұрау ма, онда менің ақшама кім гарантия береді? Әңгі сол. Сен егер менің ақшама гарантия берсең, мен де саған гарантия беремін. Давай гарантия ма, гарантия, екеуміз тұрамыз. Вот осы кезде жұмыс жүр. Әйтпесе адамдар деген гарантия дегенді ойлап тапқан ғой ол өзі. Защитада болдашы, егер анау нәтиже бермей қойса, мен ақшамды қайтарып аламын. Сонда сен қаршақтың уақытын, энергиясын, оның бүкіл саған жасаған жақсылығын, пікірлерін, көзге көрінбейтін энергетикалық полясын сен нөлге шығарып, ақшаңды суырып алайын деп, олай болмайды. Менде бұл нәрсенің барлығына кіресің, короче. Сондықтан көптеген мына психологтардың ауруы, бүкіл психологтардың, мына инфобизнесте жүретін адамдардың ауруы, үнемі ақшадан айырылып қала береді олар. Бермей, клиент пайдаланып та бермей, лақтырып кете береді үнемі. Маған жылап келеді, айтып, мырза ана оңбаған берем деп тұрып, мен бүкіл нәрсені істеп бердім, бермей кетті дейді. Мен айтамын, маған тудырып берші дейді да, сосын тудырып беремін. Сосын вот әңгіме осындай, олардың бас проблема. Бұл қызық нәрсе, өзің қарап тұрсаң. Сан делі бар ғой, ол бермей кетті деген дымы да жоқ, ол ақша деген әлемде жетеді. Ол одан байып кетпейді дадаш. Адамдар саған ақша бермей қойса, адамдар бүйтіп ойлайды да, қара былай мысал келтіресің да, мынау
мынау адам, мынау саған ақша бермей кетті. Бұл ойлады, ақша менің қалтамда қалды, саған бермей кеттім деп, өзінше безапасын сезінеді. Самдел ол ақша көп ұзамай бұның қолынан шығып кетеді, есіңде болсын. Мынаның разумы кер жұмыс жасайды ол кезде болған. Мынаның разумы кер жұмыс жасайды ма. Сондықтан бұл нәрсені сіздер түсініңіздер. Адам ондай бір бәкін жүкінде болмағыр итақай битақай нәрсемен еткенше нормаль істерді істеу керек, өйткені үлкен істерге уақыт жетпей жатыр. Болды, көп сөз, осы жерден тоқтатамын. Ойды қалай тоқтатамыз? Тоқтатпай қойыңдаршы, ойларым жүре берсін солай. Оймен ойласаң, ойлана берсейші, не проблема жасапсың? Ой тоқтатсам, бітсем, мынандай нәрсе барады ғой, алдың ол туралы бәрін айтып тастағам, жарайды, бұл теманы қозғамай қояйын. Бүгінгі тақырыбымыз үшін тамам, кімге жіберетіндеріңізді білесіздер. Өкінгіш, өкпелегіш адамға жібересіздер, давай.